14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-рабиль-аламин. Вассалату вассаляму аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалям. Сумма амма баъд. Ассаламу алейкум, құрметті қадірлі көрермендер. Бүкіл мақтау Аллаға тән. Аллаху субхану ва тааля сіздермен бізді жаратып, бізді мұсылман қылып, пайғамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламның үмметі қылды. Мен алхамдулилла бәріміз ла илаха илля Мухаммад Расулла деген кәлмегей момын мұсылмандардың ұлдары мен қыздарымыз. Құдайға шүкір, дініміз бұл кәміл дін. Аллаху субхану ва тааля Құран-ы Кәрімде айтады: «Әл-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ниъмати». Бүгін сендердің діндеріңді кәміл қылдым, ниғматымды тәмамдап, исламның сендерге дін болуына разы болдым дейді. Міне, дініміз тек қана жақсылыққа шарлайды, жамандықтан тыяды. Пайғамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисі шарифінде айтады: «Жеті құрдымға апаратуған нәрседен сақтаныңдар» дейді. Иә, пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям бізді тек қана жақсылыққа шарлайды, жамандықтан тыяды. Жеті құрдымға алып баратуған нәрседен сақтаныңдар деді. Сонда сахабалар сұрады: «Е Расулла, бұл жеті құрдымға алып баратуған нәрсе не дегенде?» Пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям деді: «Бірінші ширк» деді. Аллаға ортақ қосу, бұдан үлкен күнә жоқ. Негізгі діннің негізі бұл бір ғана Аллаға құлшылық қылу. Пайғамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям және бір хадисінде айтады: «Абзалу культу ана ваннабиюна мин қабли ла илаха илля». Мен және де менен алдыңғы пайғамбарлардың айтқан сөзінің ең абзалы — Алладан өзге табынатын, сиына тұрған ешбір илах жоқ. Мені құрдымға алып бара тұрған бірінші нәрсе — Аллаға ортақ қосу керек. Екінші не дегенде, бұл сихр дейді. Сихрлық дегенде бұл өте жаман нәрсе. Қоғамда мені сихрлық, палшылық, бұл нәрседен момын мұсылман ұзақ болу керек. Бұл ғайыпты, болашақты, келешекті бір ғана Аллаху субхану ва тааля біледі. Болашақты, келешекті білем деу пенденің бұл алжығаны, оның адасқаны. Пайғамбар алейхиссалам айтып отыр: «Бірінші, Аллаға ортақ қосудан ұзақ болыңдар. Екінші не? Сихырдан» дейді. Үшінші не дегенде? Жазықсыз адамды өлтіруден. Бұл қан төгу дегенде өте үлкен күнә. Пайғамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям Хаджатул Вадада, қоштасу қажылығында сахабалардан сұрады: «Бұл қандай жер? Бұл қайсы күн? Бұл қайсы ай?» деді. Сонда сахабалар: «Алла ва Расул білет» дегенде пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям айтты: «Бұл құрметті ай» деді, Мухаррам айы. «Бұл құрметті жер» — бұл Мақка, Мәдина, Арафат тауы. «Бұл құрметті күн» — бұл Арафат күні. «Бұл күн, бұл ай, бұл жер қандай құрметті болса, сендердің бір-біріңе деген жандарың, қандарың, малдарың құрметті» деді. «Менен кейін күпірлікке қайтпаңдар. Бір-бірлеріңнің бастарыңды шаппаңдар. Әйелдеріңді, қыздарыңды күн қылмаңдар. Малдарыңды талан тараж қылмаңдар» деді. Міне, жазықсыз адамды өлтіру ислам дінінде өте үлкен күнә. Құран-ы Кәрімде айтады: «Опақсыздық қылмаған, адам өлтірмеген бір адамды өлтіру бүкіл адам затты өлтіргенменен барабар» дейді. Пайғамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям бұл хадисі шәрифінде құрдымға апара тұрған жеті нәрсені айтты. Бірінші — Аллаху субхану ва тааляға ортақ қосу болса, екінші — сихр, үшінші — жазықсыз адамды өлтіру, төртінші — бұл өсім жеу. Өсімді жеу — бұл өте үлкен күнә. Мына бесіншісі — жетімнің малын жеу. Жетімнің малын жеу — бұл құды адам өзінің қарнына тозақтың отын толтырған менен барабар болады екен. Алтыншысы —
Алла жолундагы болган, отанды коргой турган согустан качуу бул да өтө үлкөн күнөө экен. Жетинчиси мына таза айелдерди, айел кыздардын артынан өсөк айтуу бул өтө үлкөн күнөө экен. Мына Куран-ы Каримде Аллаху Субхану ва Таала бул жөнүндө бизге көп эскертеди. Әлемде екі ұлы әйел өтті дейді. Ол екі ұлы әйел үлкен жалаға қалды. Бірінші бұл мына Мәриям анамыз, Иса алейхиссаламның шешесі. Аллаху субхану ва тааля өзінің құдіретіменен Иса алейхиссаламды әкесіз бұл дүниеге алып келді. Құран-ы Кәрімде Аллаху субхану ва тааля айтады, Иса алейхиссаламның Аллах тааланың алдындағы мысалы Адам алейхиссаламның мысалы сияқты. Адам алейхиссаламды Аллаху субхану ва тааля әкесіз, шешесіз өзінің құдіретімен жаратты. Ал Хауа анамызды әкеден жаратса, Иса алейхиссаламды анадан жаратты. Ал қалған бәрімізді Аллаху субхану ва тааля әке, шешеден жаратты. Алланың құдіреті ол шексіз. Мына төрт жаратылыс бар дейді, әкенің белінде, ананың құрсағында болмаған. Олар Адам алейхиссалам, Хауа анамыз, Салих алейхиссаламның түйесі, Исмаил алейхиссаламның бұл қошқары. Ал енді Иса алейхиссалам болса, бұл әкенің белінде болған жоқ, Алланың құдіреті менен Мәриям анамызға Аллаху субхану ва тааля Жабраил алейхиссаламды жіберіп, оның етегінен үрледі. Одан міне Иса әкесіз бұл дүниеге келді. Дін дұшпандары Мәриям анамыздың атынан сөйлеп, оны Құдай сақтасын жаман адамға теңеді. Ал Аллаху субхану ва тааля Құран-ы Кәрімде Мәриям сурасында Мәриям анамызды пакиза бір әйел екенін айтады. Аллаху субхану ва тааланың бұл құдіреті, өзінің құдіретіменен Иса алейхиссаламды әкесіз жаратты, Адам алейхиссаламды әкесіз, шешесіз жаратқандай. Сондықтан Иса алейхиссалам Құран-ы Кәрімде «Я бәни Исраил» дейді, «Ей Исраил ұрпақтары» дейді. Ал алғашқы пайғамбарлар Муса, Закария, Яхия, Нух, Худ пайғамбарлар «Ей бауырларым» десе, ал Иса алейхиссалам не дейді, «Я бәни Исраил» дейді, «Ей Исраил ұрпақтары» дейді. Өйткені өзі ол Исраилді ұрпақ емес, ол Аллах тааланың құдіреті менен әкесіз бұл дүниеге келген адам. Ал пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саласынан болса, арабтарға бауырларым дейді, Құрайшқа бауырларым дейді, жалпы адамдарға «Я айюхан нас» дейді, «Е адамдар» дейді. Және де өзінің мұсылман үмметіне, өзінің мойындаған үмметіне пайғамбарым саласынан не дейді, «Бауырларым» дейді. Мұны бұл бірінші әйел әлемде бұл жалаға қалған Аллаху субхану ва тааля оның өзі оны пәктеген бұл әйел бұл Мәриям анамыз. Екінші момындардың анасы пайғамбар алейхиссаламның сүйікті жары Айша анамыз. Айша анамызды да міне дін дұшпандары сондай нәрсеменен ол кісіге жала жапты. Аллаху субхану ва тааля Нур сурасында Айша анамыздың да оның пәкиза адам екенін, пәкиза әйел екенін Аллаху субхану ва тааля баян қылды. Сондықтан міне момын мұсылмандар бүкіл пайғамбарларды жақсы көреді, бүкіл сахабаларды жақсы көреді, соманан біздің иманымыз берік болады. Момын мұсылмандар бүкіл жақсылықты өзіне қамтыған. Міне Құран-ы Кәрімде Аллаху субхану ва тааля момын мұсылмандарды айтады. Амана расулу бима унзила илейхи мин раббихи вал муъминун. Иман келтірді пайғамбар Рәбісі тарапынан түсірілген нәрсеге. Момындардың барлығы иман келтірді Аллах тааляға, оның періштелеріне, оның кітаптарына, оның пайғамбарларына, бүкіл пайғамбарларға сенеміз. Ең алғашқы пайғамбар Адам алейхиссалам, ең соңғы пайғамбар пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбарлардың бойындағы болған сипат ол шындық, аманат, таблих, дінді жеткізу, исма күнәдан пәк, олар ер кісі болу. Бұл нәрсе пайғамбарларға тиісті болған сипат. Сондықтан міне құрметті көрермендер, біз ұлдарымыздың атын Муса, Иса, Закария, Яхия, Мұхаммад, Мәриям деп қоямыз. Қыздарымыздың атын Мәриям, Хадиша, Айша деп қоямыз. Міне әзіргі кезде
және бір ағым келе жатыр. Бұл міне әзір кезде және бір ағым бар. Бұлар пайғамбардың сахабаларын жақсы көрмейді. Олар балдарының атын ешқашан Абу Бакр, Омар қоймайды. Қыздарының атын Айша, Хапса қоймайды. Ал Ахлус Сунна уәл Жамааттағы болған момын мұсылмандар бүкіл пайғамбарларды, бүкіл сахабаларды жақсы көреді. Пайғамбар Мұхаммед әлейхиссаламның жұбайларының бәрі пәк. Құран-ы Кәрімде Аллаһу субхана уа тааля айтады: "Ан-наби аула биль-муъминина мин анфусихим". Пайғамбар момындарға өздерінің жандерінен артық, ал оның жұбайлары аналары дейді. Міне біз Хадиша анамызды, Айша анамызды, Мәриям анамызды, бүкіл пайғамбар әлейхиссаламның жұбайларын, пайғамбар әлейхиссаламның отбасын жақсы көреміз. Мына құрметті көрермендер, біз мынандай бұл өсектен, бұл данбыз ұзақ болу керек. Ал шариғаттың заңында бір таза әйелді адам өсектесе, оған 80 дүре ұрады. Алла асырасын, бұндай жаман нәрседен момын мұсылман ұзақ болу керек. Пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам бұл құрдымға апара тұрған 7 нәрседен сақтандырса, Аллаға ортақ қосудан сақтандырса, сиқырдан, жазықсыз адам өлтіру, өсімді жеу, жетімнің малын жеу, Алла жолындағы, отан жолындағы болған соғыстан қашу және де таза момын әйелдердің артынан өсек айту, бұл жаман нәрсе болса, құрдымға апара тұрған 7 нәрседен пайғамбарым Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям бізді қайтарса, енді жақсылыққа жеткізе тұрған 7 нәрсеге бізді шарлайды. Бұл қиямет қайым болғанда аспан мен жер тас талқаны шығып, жұлдыздар төгіліп, күн жақын болған кезде Аллаһу субхана ва тааля 7 адамды аршының саясына алады екен. Бірінші кім бұл? Әділ басшы. Екіншісі жүрегі мешіттерге байланған адам. Үшіншісі оң қолы берген садақаны соң қолы білмеген адам. Төртіншісі ол Құдай үшін дос болып, Құдай үшін не ажыралған адам. Бесіншісі бір жақсы бір ер кісіні жаман мансапты әйел жаман жолға шақырса, Құдайдан қорқам деп бармаған адам. Немесе жақсы бір әйелді жаман еркек жаман жолға шақырса, Құдайдан қорқам деп бармаған адам. Жетіншісі жеке қалып Аллаһу субхана ва тааладан қорқып жылаған адамды Аллаһу субхана ва тааля аршының саясына алады екен. Міне құрметті көрермендер, бірінші әділ басшы, екіншісі міне жүрегі мешіттерге байланған адам. Аллаһу субхана ва тааланы жақсы көруіміз керек, оның байтуласын жақсы көруіміз керек. Пайғамбар Мұхаммед әлейхиссаламды жақсы көруіміз керек, оның Мәсжиде Нававиді жақсы көруіміз керек, бүкіл пайғамбарларды жақсы көруіміз керек, Ақса мешітін жақсы көруіміз керек. Жер бетіндегі болған Ахлус Сунна уәл Жамааттардың мешіттерін біз жақсы көруіміз керек. Мешітке жүрегі байланған деген нәрсе мүмкіндігі барынша 5 уақыт намазды біз мешітте оқуымыз керек. Оң қолы берген садақаны соң қолы білмеу деген сөз, Құдай үшін біз садақа қылуымыз керек. Бұл риашылдықтан біз не ұзақ болуымыз керек. Құдай үшін дос болу деген бұл өте жоғары нәрсе. Міне қиямет қайым болғанда Аллаһу субхана ва тааля айтады екен: "Мен үшін дос болғандар қайда?" дейді екен. Ондай Құдай үшін дос болған адамдарды Аллаһу субхана ва тааля нұрдан болған мінбарларға отырғызады екен. Бұған жаңағы пайғамбарлар, шахидтер бұлап қызығып, қызғанып қарайды екен. Бұл неге бұндай мәртебеге жетті дегенде, Құдай үшін бұлар не дос болды деген. Міне жастайынан ислам дінінде болып, ислам дінінде өткен адам, әзіргерде міне Құдайға шүкір, құрметті көрермендер, мешіттеріміз ашық, медреселеріміз ашық, діни университетіміз бар. Мұсылман адам өзінің жақсы жанын, тәнін, ақылын қорғайтылған, сақтай тұрған бүкіл мүмкіншіліктер бар. Міне Аллаһ тааланың рахметімен пайғамбар әлейхиссалам айтқандай, құрдымға апара тұрған 7 нәрседен ұзақ болайық, жақсылыққа апара тұрған 7 нәрсеге біз асығайық. Аллаһу субхана ва тааля әрдайым бізді өзінің сүйікті құлдарының қатарында қылсын, пайғамбар Мұхаммед әлейхиссаламның сүйікті үмметтерінің қатарында қылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
Allah'a